Ал жемқорлығы үшін айыпталған Израильдің бұрынғы премьер-министрі әзірге бостандықта болады. Елдің жоғарғы соты Эхуд Ольмертке қатысты үкім шығаруды кейінге қалдырды. Оған адвокаттардың берген кезекті апелляциялық шағымы себеп. Айта кетейік, үш ай бұрын Иерусалимнің аймақтық соты Таланский ісіне қатысты үкім шығарған болады. Оған сәйкес шенеунік 8 айға бас бостандығынан айырылып 30 мың доллар айыппұл төлеуге міндеттелді. Істі қарастыру кезінде Иерусалим мэрі, кейіннен өнеркәсіп министрі қызметін атқарған Ольмерт кәсіпкер Моше Таланскийден пара алып отырғаны белгілі болды. В данный момент дело Ольмерта находится на рассмотрении в Верховном суде. Бүгінде Эхуд Ольмерт ісі жоғарғы соттың қарауында жатыр. Оған қорғаушылар да, айыптаушы тарапта апелляциялық шағым түсірді. Ольмерт жоғарғы соттан өзін ақтап шығуын сұраса, прокуратура қатаң жаза талап етуде. Эхуд мырза сот алғасының оған бір жақты қарайтынын айтқан. Алайда менің пікірімше, былай деуге еш негіз жоқ. Сонымен қатар Эхуд Ольмерттің Холиленд тұрғын үй кешенінің құрылысы кезінде де заңды белінен басқан әшкере болған. Сот оны 6 жылға бас бостандығынан айырып 250 мың доллар төлеуге міндеттеді. Алайда Эхуд мырзаның қорғаушылары бұл үкімге де апелляциялық шағым түсірген. Жалпы бұл Израиль тарихындағы ең ірі жемқорлық дауы. Бұрынғы премьер-министрмен бірге 12 адамға айыптау үкімі шығарылған. Ал Израиль жұртшылығын Эхуд Ольмерттің жазаға қашан тартылатындығы емес, оны қалай өтейтіндігі көбірек қызықтырады. Өйткені мемлекеттік ақпаратқа қанық адамның қай абақтыда отыратыны әзірге белгісіз.